Алдыңғы тапсырған қайда? Ана. Алдыңғы тапсырған ана қайда? Мен тапсырам. Әкет соны. Бір соны әкет. Алтын көлікке дұрыс болып шықты. Мен енді сіз сендірмін бала. Болды, сотта сөйлесесің. Сіз сендірмін бала. Бермеймін біз анамыз. Бермеймін анамыз. Мен енді қанасы бар. Алтын көлікке сендерді шығарып келгендер. Мен тұра тұр. Мен алыстан көрсетем. Міне сендердікі шығып келген COVID-19 менен бар алтын көлік қуанбай деп шығып келді ма? Платнаға тапсырдық біз. Міне, нәтижелері анықталмады. Бізде жоқ. 15 мың теңге төлеп платный апарып әлімпте бастар екеу емес. Мен мынаны бүгін бапырып сотқа беріп келдім. Сотқа заявление жазып келдім. Ана ең бірінші істеген Әлия. Әлия жауапқа тартылады. Оның кейін мына ұқсап келіп тұрған сіздер жауапқа тартыласыздар. Өлім кешіктерінде карантин жоқ. Бәрі ашылды, түгел бәрі бітті, проблема бітті, жоқ, таза. Енді біз ол тапсыратын қақым жоқ. Главный ауырды деген алтын гүл таза шығып келді қалады. Міне, жұмбақшы деп, түсінбей жатырмын, сіздерге біреу айтты ма, ауырып жатыр деп. Мына жерде ауырған кісі бар ма? Ауырып жатқан. Енді оны немене келесіздер? Неге келесіңдер? Базақты болсыңдар ма? Жоқ, алдыңғы тапсырғаныңыз қайда? Менің тапсырғам. Мен кеншектің көктөнтіп шығардың ба? Таза келді. Енді мен шымен тапсырып сендерге барамын мен. Ауырған жоқпын ғой мен. Маған не қайтып келе бересіңдер? Мен ұқтым сіздерді. Ұғып осы енді мені кем келдіңіздер сен қызықсыңдар алақтан басқара. Біз бірінші масқара тұрған біз самбарға жайдыңдар. Енді қайта кетіпсің ғой. Не үшін мені сонда кем келсе? Жайған. Жоқ, не үшін кем келсе? Не бау, не жер ауру бар ма? Кім ауру жатыр? Кім жіберді? Сізді кім? Енді анда кейіндеріне сендердің. Врачтар жіберді. Врач кім? Мені жіберді. Сол келмей ма? Участковый врачтар. Сол жер келмей ме? Әлия ма? Әлия ғой. Әлия жіберді. Әлия иә. Вот они. Жо, сендер немен кем келесіңдер? Мен ауырсың кісі бар ма? Ауырып жатқан. Енді сендер шақырдық па? Біз ауырдық деп. Жоқ, бар, келмейсің, бар, кетіңдер. Бар, кетіңдер, шық. Бар, шық. Таза шығып келген Әлия Жиенбекова соттың төрінен кезігеді. Әлия күшпен алтын гүлді. Сен больницаға барған кезде болған жоқ, төрт аттап келеді. Больницаға барған кезде айтқан, ойбай, температура 30-36 бір. Ойбай, сен коронавирусың. Ойбай, менде екі балам бар. Күйеуім бар, ауру балам бар. Үйде ауру шешем бар, балам. Мен жұқтыратын болдым. Сен коронавирусың болды деп. Ана жерде обработка жасатқан дейді. Айғайлаған, ана үйге келді. Біздің алтын гүл 3 күн біз мен коронавируспен өлемін деді. Үш күн аңдыдық. Абдырғұл өліп қалды. Может ол асыл өліп қалды, может бір демей. Анам қағаз бар, COVID-19. Өліп қалды алтын гүл дейді. Мен айттым. Бізге шығады ол. Қысқарт алтын гүл. Өлгенімді қой. Повторына жібереміз деп барып тығып отырып, терезе көріппен шығарып отырып. Психологический адамдар өліп тұрып жатыр. Мақсат келгеніңге. Жоқ, қорықпаңыздар. Бізге приказ берді, сосын повторный анализ алу. Инемет права. Жоқ, ой, сіз түсініңіз шымер. Мен тапсырдым, алдың анализім жоқ. Алтын көлікке тапсырып, таза болып кет. Енді мен сіздер шақырдық па? Жоқ. Ауыр жүзіңіз енді мен соны әкеліп бермеймін ба? Жоқ, үндемеңіз. Сөйлесеміз. Әдемі түсір. Тіші шақырамыз. Еще Әлия, мен бүгін бар будасты берген етіп, шешемнің қайтыс болу туралы не естелесем. Міне өтірік толтырып қойған. До смерти 23-ші, ол 24-ті қайтыс болған, қағазды бір күн бұрын полностью толтырып қойған, мынау сотта ол жауап береді. 24-ті күні қайтыс болған, 23-ші күні, 25-ті документті бердім деп жазған, өтірік мен бүгін барып алдым, міне бүгін. Өзіммен сөйлесіңіздер, если тапсырғыдарыңыз келмесе, бізге отказ. Жоқ, келмейміз. Отказ да жазбаймын. Жазбаймыз. Ештеңе жазбаймын. Біз шақырсақ жазамыз. Мен 100% гарантия, чистый. За что келіп отырсыңдар сендер? Мына орыстарды естісін. Мен жан жақтан қарап отыр. Мы чистый, мы права. Да это вы не үшін келіп отырсыңдар мазақта. Мазақ па? Сендер біз мазақтандар. Осы мен екінші рет болды міне. Әне, ана мен сол кезде мазақтандар міне. Кім келді? Соттың алдында жауап берсе, бәрдеріңіз. Сен ол Альбина, кім Альбина? Альбина, міне, Нұралтайдың қызы деп мынаны подставить етіп жіберіп отыр. Міне, ертең сотта мына бейшараны, мынау не за что бір бейкүнә бала жұмысынан айырылмай деп соның несін орында келді. Бірақ қазір одар жүрмейді. Әлияға сәлем айтып бар, жібі үзілген. Мынау өзігі бар ана өзігі. Ол соны өзі өртейміз, ұқтың ба? Өздерің. Келгенде бітті. Айтып бар, болды. Ой, мен шақырған жоқ қой, немене кейін келсін, сен анаған адамын масқара ғой. Масқара ғой, анаған кейін келгендер. Мені екіншісін дұрыстап түсіріп ал. Мен ғой, бармайсың оған, менің үйім. Бармайсың, артында масқара кеттің бе, алтын күлді. Енді барып келсең, өртеп жіберем, бәрі дедіңдер. Ана, камераның алдында кешірім сұраңыздар. Иә. Сіз не үшін келдіңіздер? Камераның алдында кешірім сұраңыздар. Не үшін келдіңіздер? Ертең екеуіңіз жоқ, сендер шақырдық па? Ауыр жетіңіздер, шақырдық па?
kim жерде? Енді онда немене келесің? Аурудың кісі жоқ қой. Көрші жаққан жоқпыз ғой біз. Приказ выполняем болды. Жоқ, жоқ, приказда аурудың кісі келе барып отыр. Вообще не за что ұстап тұр. Кім Алия жіберіп отыр ғой, бұл кісі бар. Алия жіберіп отыр. Мені Алия Жиенбекова жіберіп кетті, камераның алдында сөйлейін. Бұл кісілерде ешқандай кінә жоқ. Тапсырманы орында деді, жіберді. Мынаны біз міне қағаз бәрі бар. Алияның COVID-19 вирус бар деп шығарған қағазы бар. Мен оны повторно біз қайтадан Өскеменге платно жеңгемізді апарып тапсырдық. Біздікі чистый деген қағаз міне. Ешқандай коронавирус жоқ деген анықталмады деген қағаз келді. Енді бізде үйімізде поста жоқ. Ешқандай не де жоқ. Шешемізді жерледі. Бәленбай қалып келді. Енді біз кеше жер қойнауға беріп, 2-3 күннен кейін біз есіміз жинап отыр, қайтадан міне Әлия бізге қайта үйге мазақ қып жіберіп. Мазақ қып жіберді екінші кезде. Балдар болды да бізде. Жоқ. Анықталды деген повторно қайталау деген ол қайдан шыққан нәрсе? Адамның құқығын таптау мынау. Мынау бүкіл Самар халқым, абайлаңдар, мына браштар арам өлтіреді. Кеше күні мен жеңгемді коронавирус деп шығарғанда 3 күн үйде ұстап отырдық, ол өлем деді. Егер ол өліп қалғанда бұлар коронавирус деп шығарар еді. Көрдіңдер ме қандай адамдар? Сақтаныңдар Самар халқы, біз сияқты ақталыңдар. Келсіпке тапсырмаңдар. Қалаға бар платно тапсырыңдар. Ол сияқты оңбаған жауыз ақылатты абзал жандар емес, жан алатын дәрігерлер деп айтыңдар. Міне келді, түк те алған жоқ, дәлел жоқ, қайтып бара жатыр. Міне қайтып бара жатыр. Кеңбей бардап келгендерің пазар ғой. Кеңбей біз шақырдық па? Не деймін шыққан адам енді? Пазар ғой андағыда. Кеңбей келгендегі ауру күш жоқ қой. Болған жоқ әлі, сөйлесеміз, болған жоқ. Тілші келеді, тілші келеді, тілші келеді хабардан, Алматыдан. Жоқ андап саған күйіп келсе керісін, өртеп жібереміз тірідей. Берсін ғой. Тапсырған жоқ, мен сіздер шақырдым ғой.